мая камера осылтыр екен ғой. Мая кешедіздер достар, мая мына бұл керемет комиксті оқып кеттім, ұмытып кеттім, видео басталған. В общем, сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрлан қаламын және де бүгін біз традиция бойынша әрине Marvel-дың фильміне обзор жасайтын боламыз. Егер де достар, сіздер білмесеңіздер, бұл біздің арнада уже 5-ші обзорымыз, яғни бірінші обзор бұл дейтін Мстители: Война бесконечностиға болған. Одан кейін біз дейтін Deadpool 2-ге түсірдік обзор, одан кейін біз дейтін Venom фильміне түсірдік. Одан кейін біз дейтін Мстители финалға түсірдік. Міне енді біздің 5-ші обзорымыз Человек-паук вдали от дома. Мен бұл фильмнің бірінші бөлімін, яғни Человек-паук возвращение домойды кезінде көріп тастаған болатынмын. 2017 жылы шыққан кезде. Және де маған сол кезде де бұл фильм ұнады. Бірақ мен айта алмаймын, бұл кезінде маған қатты ұнады деп, бірақ былай орташа фильм сияқты көрінді. Ондай қатты әсер алдырған жоқ, бірақ сонда да маған фильм ұнады. Ал міне енді екінші бөлімі шықты. Бұл бөлім маған қатты ұнады достар, бұл кәдімгідей прям бомба болды. Ал енді достар, мен өзімнің обзорыма кіріспестен бұрын, яғни өзімнің пікіріммен толық бөліспестен бұрын сіздерге айтып кететін сөздерім бар. Мен білем достар, біздің арнада Marvel-дың фанаттары, яғни Marvel-дың фильмдеріне обзорлар барлығын ұнамайды. Өйткені менің алдыңғы түсірген обзорларым ондай көп просмотр жинайды деп айта алмаймын. Я бір 12 мың ба 13 мың просмотр жинайды. Бірақ мен байқағаным, біздің арнада Marvel-дың кішкене осын фанаттары бар. Міне бұл видеода солар үшін түсіріліп жатыр. Мен де өзім де Marvel-ды ұнатамын, осындай супергеройлар туралы фильмдерді ұнатамын. Сол үшін егер де сіздер де осындай темаға қызығатын болсаңыздар, комментарий жазып кетіңдер. Достар, маған бұл өте маңызды. Және де егер сіздер Marvel-дың фильмін ұнататын болсаңыз, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Мен қазір достар бұның бәрін жай ғана лайк бас, комментарий жаз деп айту үшін айтып отқан жоқпын. Мен шынымен де білгім келіп тұр, біздің арнада қаншама адам осындай темамен қызығады. Егер сіздерге барлығыңызға бұның бәрі қызық емес болса, бұл Marvel-дың фильмдеріне обзор не үшін түсіріп отырсың Нұрлан, сіздерге егер де бұның бәрі қызық емес болса, онда комментарий жазып кетіңдер, қызық емес деп. Сосын мен осындай обзорларды түсірмеуге тырысамын. Білмеймін, басқаша видеолар түсіремін. Let's play білемін ғой, менің арнамда неше түрлі адамдар бар. Біреулерге Let's play ұнайды Minecraft-тан, біреулерге Challenger ұнайды. В общем, сіздер барлығыңыз әртүрлі, сіздер комментарий жазып кетіңдер, кімге қандай заттар ұнайды. Бір жағынан достар, қазақ ютубында ешкім Marvel-дың фильмдеріне обзор түсірмейді. Вообще қазақ ютубында ешкім фильмдерге обзор түсірмейді. Сол үшін мен өзім сонымен айналысқым келеді. Көріп тұрсыз достар, мен бұл уже 5-ші обзорым. Сол үшін егер де сіздерге осындай контент ұнаса, шынымен де достар, сіздерден сұрайтыным лайк басып кетіңдерші. Өйткені бұл дейтін достар оңай емес. Мен дейтін пікірімді жазамын, түсіремін, не айтамын. Бұндай контент қазақ ютубында жоқ деп айтуға мен вообще достар көрген жоқпын вообще обзорларды. Сол үшін егер де сіздерге бұл қиын болмаса, лайк басып кетіңіздер. Так сразу айтып қояйын достар, бұл обзорда спойлерлар болады. Яғни сіздер бұл фильмдерді көрмеген болсаңыздар, бірінші киноға барып қарап алыңыздар. Сосын келіп бұл обзорды тыңдауларыңызға болады. Все, кеттік па? Ал кеттік обзорымызға. Человек-паук вдали от дома, айтқанымдай екінші бөлім. Біріншісі бұл абанаға айтқанымдай Человек-паук возвращение домой болды. Одан кейін әрине біз бәріміз білетін Мстители: Война бесконечности, Мстители финал дегендер шықты. Сюжет бойынша бұл фильмді Мстители финалдан кейінгі оқиға деп айтуға болады. Бұнда бәріміз білетін Тони Старк әрине болмайды. Және Тони Старктың жұмысын жалғастыратын бұл әрине осы Человек-паук. Фильмнің сюжет туралы айтатын болсақ, маған ол ондай қатты ұнады деп айта алмаймын. Жерлерде, әсіресе фильмнің соңғы жақтарында шынымен де күтпеген заттар болып бастайды. Әрине маған сол жағы қатты ұнады. Ал былай айтатын болсақ, сюжет өте оңай және ешқандай бұл жерде новаторлық сценарий жоқ. Бірақ соған қарамастан фильм өте қызықты болып шықты. Сюжет бойынша Питер өзінің класстастарымен, достарымен Европаға жазғы демалысын өткізуге шығады. Бірақ әрине жоқ жерден қатыс жоқ монстрлар қалаға шабуыл жасайды. Сол жерде әрине біздің кейіпкерлер де болады. Мистерио деген кейіпкер шығып монстрды тоқтатып алады. Сосын Ник Фьюри, Мистерио, Человек-паук бәрі қосылып сол монстрды зерттеп бастайды. Қайтадан бір монстрлар шабуыл жасап бастайды. Мистерио қайтадан тоқтатады. Питер өзінің Тони Старктан қалған очкиін дұрыс қолдана алмағасын Мистериоға беріп тастайды. Мистерио немесе Бэк негізінде сол очкиді алу үшін Питерді алдап кеткен болып шығады. Өйткені очкиде өте үлкен функциялар, Тонидің технологияларына достық болады. Канон бойынша Мистерио бұл антикейіпкер. Сол үшін бізге әрине бұл жаңалық
болған жоқ. Бірақ егер сіздер Мистерионы бірінші рет көріп отырсаңдар, әрине бұл сіздер үшін шок бұрылыс. В общем, монстрлардың бәрі голограмма болып шығады. Оның бәрін сол Мистерионың өзі командасымен жасап отырған болып шығады. Ник Фьюри де голограмма болып шығады. В общем, барлығы өтірік болып шығып, Паукты Мистерио қолданып, соңында поездпен соғып жібереді. Әрине біздің кейіпкер тірі қалады, сосын Хеппимен кездеседі. Хеппидің шағында Питер жаңа костюмін жасап, әрине Мистерио-ға қарсы шығады. Мына жолы әрине ол өтіріктің бәрін білгесін, дрондарды сындырып бастайды. Ал соңында Мистерио мен де қырылып, оны тоқтатып, ачкиді алып, дрондарды сөндіріп тастайды. Содан кейін әрине достарына оралып, жақсы соңы болады. В общем, бұл барынша қысқаша айтқан фильмнің сюжеті. Егер сіздерге толығымен айтатын болсам, әрине бұл ұзақ болып кетеді. Сол үшін олай айтқым келген жоқ. Ал енді достар, не ұнады, не ұнамады деген жағын айтайық. Маған әрине фильмде әзілдер ұнады. Вообще Marvel-дың барлық фильмдерінде әзілдер өте күлкілі. Питердің досы Неттің оқиғалары әзілдері ұнады. Бұлар өте күлкілі болды. Питерді ойнаған Том Холланд, MJ-ді ойнаған Зендая екеуі де өз рөлдерін жақсы ойнады деп айтуға болады. Әрине MJ-ді ойнаған Зендая бәлкім канондық MJ-ге ұқсамайтын шығар, бірақ сонда да адамдар оны жақсы қабылдапты. Мен үшін ол қатты маңызды болған жоқ. Ең бастысы фильмнің өзі қызық болса болды емес пе? MJ мен Питердің арасында ыңғайсыз оқиғалар өте көп бұл фильмде, және де бұл шынымен де күлкілі. Ал енді антигерой Мистерио туралы айтатын болсақ, маған бұл кейіпкер өте ұнады. Жоқ, шынымен де бәрі жақсы жасалған. Актер да, яғни Джейк Джилленхол да өз рөлін жақсы ойнады. Жалпы бұл актерді баяғыдан білемін. Принц Перси деген фильмді білсеңдер, сол маған есіме түсіп кете береді осы актерді көрсем. Мистерион жасайтын иллюзиясы өте керемет, эффектіні әдемі көрсетілген бұл фильмде. Маған ұнады. Иллюзия мұнда канон бойынша типі магия емес, ал дрондар арқылы көрсетіледі. Фильмнің ортасына Человек-паук Мистерион иллюзиясына кіргенде өте керемет эпик төбелес сцена басталады. Маған сол сцена өте қатты ұнады. Прям бомба эпик деп айтуға болады. Егер де көргендер болса, мен түсінер. Фильмде өте көп акцентер бар баяғы Марвелдің кейіпкерлеріне. Мистерионың командасында Железный Человектің бірінші фильміндегі адамдар да бар. Түсінгенім бойынша, олар сол Тони Старк өлгесін соны қолданып, өздерінің істей алмай жүрген істерін істейін деп отыр. Оған дейін Тони Старк болғасын, Мстители болғасын, бәрі тынышымен отырды. Ал қазір Мстители бәрі бөлініп, шашылып кеткесін, антикейіпкерлер де өздерінің пландарын жүзеге асырып бастады. Фильмнің соңында титры біткесін сіздерді екі шок сценалар күтіп отыр. Біріншісінде Человек-паукте бәрі Питер Паркер екенін біліп қояды, өйткені Мистерио өлместен бұрын Человек-паукқа қарсы провокациялық видео түсіріп кеткен болып шығады. Ал екіншісінде Питердің қасында көмектескен Ник Фьюри Скрул болып шығады. Ал шын Ник Фьюри Скрулдар әлемінде ма, бір басқа галактикада жүрген болып шығады. Екі сценада басқа тұрарлық емес. Фильм біткеннен кейін бәрімізде тек қана бір эмоция болды. Мен қасында достарым болды, бір эмоция болды тек қана. What the fuck, не қарадық біз вообще? Шын айтсам, реально прям трэш болды, прям түсінбей қалдық не болған. Соңғы жағы вообще прям өте қызықты болды, бірақ вообще түсініксіз болды. Және де соңғы соғысымен қызықтырып жіберді өте. Жалғасын күтетін боламыз әрине. Қорытындыла келе, фильм өте күлкілі, драйвовый, экшн өте күшті болып шықты. Маған ұнады. Егер де неше бал қоясың деп сұрасаңыздар, мен 9-дан 10 бал қоямын. Иә, фильм идеальный емес, бірақ соған жақындаған. Өте күшті, маған ұнады. 10-дан 10 бал қойсам, бұл слишком шығар, достар, я енді алға әлі жылжуға болады, әлі дамуға болады, одан да күшті түсіруге болады. Сол үшін мен тек қана 9-дан 10 қоямын. Бірақ маған фильм өте қатты ұнады. Әрине, Мстители финал, Война бесконечности жетпейді, бірақ сонда да фильм өте мықты түсірілген. В общем, егер сіздер Марвелдің фанаты болсаңыздар, сіздер бұл фильмді обязательно қарауларыңыз керек. Өйткені Марвелдің әрбір фильмі бұл дейтін алдыңғы фильммен, барлық фильмдермен бір-бірімен араласады. Бір фильмін қарамасаң болды, сен түсінбейсің өш келесі фильмде не болып жатқанын. Мен естігенім бойынша бұл дейтін өзі бұл Марвелдің әлемінде үшінші фаза. Үшінші фазаны аяқтап жатыр осы фильммен. Яғни Мстители Война бесконечности, Мстители финал, барлығы да осы бір фазада жатады. Және де осы үшінші фаза осы Человек-паук Вдали от домымен бітті. Алдағы уақытта енді 4-ші фаза шығады, бірақ онда не болатынын біз барлығымыз білмейміз. Бірақ маған өте қызықты, мен күтетін боламын әрине.
әрине күтемін. Өйткені Marvel-ның кейіпкерлері бұл бізді бала кезінен бастап өте қызықты, барлығы мен ойлағанда жоқпын бір күні осын болашақта осылар туралы фильм түсіреді, өте осындай күшті-күшті фильмдер шығады деп ойлаған жоқпын мен. Бірақ барлығы өте керемет болып жатыр. Сол үшін күтеміз әрине Marvel компаниясы. Қазір білесіздер ғой достар, коммерциялық жағынан өте алға қарай кетіп жатыр. Сол үшін фильмдер әрине болады, мен дейтін ешқандай күмәнім жоқ. Достар, осымен обзорымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Нұрлан қаламыз. Сіздерге бұл обзор ұнаған шығар деген ойдамын. Инстаграмға тіркеліңіздер. Онда мен дейтін неше түрлі стористер жасап тұрамын, фотолар салып тұрамын. Егер қызық болса, ссылка описанияда. Сау болыңыздар.